Елде шикзат экспорттаушыларға жаңа салық жеңілдігі жасалмақ. Бұдан былай экспорттан тапқан ақшасының кемінде жартысын теңгеге айырбастаған кәсіпкерлер кейбір салық түрін жеңілдетілген тәртіппен өтейді. Мысалы, экспорттаушы азамат тауардың құн салығынан асып кеткен соманың 80%-ын мемлекеттен тексерусіз 15 жұмыс күн ішінде қайтара алады. Мұндай кәсіпкерлердің тізбесін бекіту туралы қазір үкімет қаулысының жобасы әзірленіп жатыр. Жобаны іске асыру республикалық бюджеттен қаражат бөлуді талап етпейді. Жаңа тәсіл қаржыны ұлттық валютамен инвестициялаушыларды арттыру үшін жасалып отыр.